Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Ақтөбе жоғары ауыл шаруашылық колледжінің информатика пәнінің оқытушысы Сегізбаева Светлана Үркімбаевна. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Microsoft Word бағдарламасы бойынша құжатты қарау режимі. Сабақтың мақсаты: Microsoft Word электрондық кестесі туралы жалпы мәліметтерді білу, негізгі ұғымдармен бағдарлама мүмкіндіктерімен танысу, оқушылардың мәтін редакторында мәліметтерді бейнелеуге және онымен бағдарлама құруға танымдық қабілеттер мен логикалық ойлау абстракциясын дамыту болып табылады. Жаңа сабақтың тақырыбын таныстыра отырып, оқушылардың білік дағдыларын қалыптастыру, білімдерін дамыту. Әрі қарай біз сабағымызды жалғастырып кетерміз. Экран бетінде жұмыс үстелінде біздер Microsoft Word бағдарламасын іске қосамыз. Іске қосу барысында Microsoft Word бағдарламасы міндетті түрде екі бөліктен тұрады. Бірінші бөлігі сол жақ бөлігінде Word'тың соңғы жұмыс жасаған, кешегі, бүгінгі жұмыс жасаған біздердің құжаттарымыз бөліп көрінеді. Егер бұл тізімнің ішінен біздер өзімізге қажетті құжатты таба алмайтын болсақ, ондаша міндетті түрде открыть другие документы папкасын ашу арқылы біздер қажет құжатты өзімізге орналастырылған бөлімнен алуымызға болады. Ал оң жақ бөлігінде бұл жерде Microsoft бағдарламасындағы біздерге жаңа құжат үлгісін береді, немесе интернеттен шаблондарды қарау арқылы. Яғни барлық шаблонды көру арқылы біздер таңдауымызға болады. Жаңа құжат құрайық. Новый документ. Құрылғаннан кейін міндетті түрде құжаттың аты документ 1 деп береді. Ол біз нешінші құжат құрсақ, сол нөмірі есептеліне береді екен. Егер файл бізге қажетті макетті таңдауды дәл ғана бұл жерден емес, файл, мінеки файл деп, мына жерден создать деп арқылы табуымызға болады. Создать деп құжатты, екінші құжатты сақтауымыз болады. Міне мен қазір екінші құжатты аштым. Манағы бірінші құжаттан кейін осы құжаттың нөмірі бізде екінші қылып көрсетті. Егер сіздер төменгі жағына үңіліп қарайтын болсаңыздар, мына Word белгішесінің астында яғни екі құжаттың тұрғандығын білдіреді. Мінеки Word документ 1, Word документ 2, яғни бірінші және екінші. Бұл құжаттың жұмыс жасау барысымызда бұл құжатта міндетті түрде құжаттың мына 3 пернесін есімізге түсірейік. Мектеп бағдарламасынан белгілі, Word бағдарламасымен жұмыс жасау барысында біздерде сызықша, яғни бүктеу, яғни мінеки бүктеп тастау, әрі қарай мынау экран бетіне толық ашу, экран бетіне кішірейту, қайта бассақ орнына келеді. Ал мынау бізде экран бетінде құжатты жауып тастау болады. Мінеки мен екінші құжатты алып қалдым, осымен жұмыс жасаймыз. Енді сол жақ бұрышына көңіл аударыңыздар. Сол жақ бұрышында менде бірнеше нелер тұр, яғни батырмалар тұр. Сіздердің көңілдеріңізді осы жерге аударғым келеді. Жұмыс жасау барысында әркім Word'ты өзіне ыңғайлап жасап алады. Ыңғайлап жасау барысында мына жерде сақтау, немесе соңғы жасалған операцияларды кейін қайтару, немесе орнын өзгерту. Бірақ мұқият болсаңыздар, тағы да 3 бұрыш батырмасы бар. Бұл яғни батырмаларды ыңғайлап алу панелін келтіру батырмасы деп аталады. Егер оған бассаңыздар, бұл жерде қарасаңыздар, бұл жерге біздер создатьты да осы жерге шығарып қойымызға болады. Мінеки, көрдіңіздер ғой. Открытьті де шығарып қойымызға болады. Пернешін. Сосын быстрый печатьті да шығарып қойымызға болады. Егер мына дізімдегі кез келген өзімізге ыңғайлы болу үшін жиі қолданылатын командаларды қажет болсақ, қасына не қоямыз? Яғни бір рет басу арқылы белгішесін қоямыз. Егер ол белгішенің бізге қажет емес болса, оны екінші рет бассаңыздар, ол осы құралдар панелінен алып тасталынады. Яғни мынау отменить, вернуть, яғни қайтару, немесе қайта жасау. Кестемен көп жұмыс жасап отырсаңыздар, бірден кестені қойып алуларыңызға болады. Қажет емес болса, оны алып тастайсыздар. Егер әрине мына жерге көңіл тағы да бөлемін, бұл жерге разместить под лентой дейді. Егер мен лентаның астыңғы жағына мына жер ыңғайсыз болса, оны мынау жерге қойып алуыма болады екен. Міне, ол құжат документінің, яғни мынау үлкен лента деп аталады, осы лентаның астына қойып аламын. Ал егер маған бұрынғыдай нат мына жерде тұрған ыңғайлы болса, осы жерге
қоя салады екенмін. Яғни мен міне қазір осы жерде қалдырайын. Маған создать қажеті жоқ. Маған открыть тұра берсін, сохранить тұра берсін дейік. Мысалға осы екеуі белгілі болды. Әрі қарай енді біздер терген құжатымыздың барлығын кез келген мәтінде құжатты тердік дедік, кестені қойдық. Осыдан кейін біздер бұл құжатты сақтауымыз қажет болады. Ол үшін бірін істейміз. Файл, сохранить как. Мінекей мен осы жерде сіздердің көңілдеріңізді бөлгім келеді. Егер құжат сіздерде алғаш рет сақталатын болса, міндетті түрде сохранить какты басасыздар. Ал егер сіздер оны бұрын сақталған, ішіне түзетулер енгізген болсаңыз, сол файлмен сол жерде қалдырғыңыз келсе, онда тек сохранить деп бассаңыздар, ол жеткілікті. Сохранить как дегеннен кейін естеріңізде болса, міне қараңыздар. Осы компьютерде сақтауға болады. Немесе қай жерге сақтайтыныңызды қарауыңызға болады. Немесе OneDrive деген бар. Ол яғни OneDrive бұлтты сақтау орындарға жіберу болады. Бұлтты сақтау орындарын сіздер өздеріңіз жеке дара құрып аласыздар. Бұның өзде ерекшелігі экран бетіндегі сақталған құжат, бұл жерге сақталған құжатты смартфондарыңызда немесе компьютерден басқа жерде отырып, ашып, осы жерден қайтадан түзетулер енгізіп, қайта сақтап, жұмыс жасай беруге болады. Немесе бірнеше адам болып, бір құжатта жұмыс жасау мүмкіндігі бар. Яғни осы OneDrive-қа сіздер сақтасаңыздар, мен мысалға өз телефон нөміріммен сақтап қойдым. Осы телефон нөмірімде менің OneDrive-та құжат бар. Өзім екінші адам осы құжатпен жұмыс жасасын десем, парольді беремін, құпия сөзді. Сол құпия сөз арқылы ол ашып кіріп, ол кісі өзі сақтай алады. Енді мен осы компьютерге сақтайтын болғандықтан, этот компьютер деп көрсетем. Этот компьютерді ашқан кезде бүгінгі ашылған құжаттар, кешегі ашылған папкалердің қай жерде болу керек, қай жерге орналастырума болады, соны қарауыма болады. Немесе добавление места. OneDrive для бизнеса, этот компьютер, мне обзор. Бұл обзорды бассаңыздар, қай жерге апарасыздар, соны береді. Мен мысалға қазір мына сақтайтын құжатымның атын, мысалға 23 құжат деп тіркегім келеді. Бірақ ол менде автоматты түрде осы компьютердің құжаттар папкасына алып барады. Ал егер менің ол жұмыс үстелінің үстіне орналастыруым керек болса, онда міндетті түрде сақталатын құжаттың жолын көрсетуім керек. Яғни жұмыс үстелінде орналасқан қай папканың ішіне қажетті папкалер болса, немесе тек өзін құжат ретінде сақтайтын болсаң, соның ішіне сақтауыңа болады. Мысалға, нужные папкасын ашам, осының ішіне 123 Microsoft Word құжат ретінде сақта деп мен компьютерге команда береді екенмін. Егер мен бұны жауып тастасам, қайтадан ашуым керек болса, мінекей Microsoft Word бағдарламасын іске қосқан кезімде, міндетті түрде бүгінгі жабылған құжатым мына тізімде тұрады. Мінекей мына жерде тұр. Ол егер осы тізімнен кетіп қалса, ондаша открытие другие документы деймін да. Мен қай жерге сақтадым? Осы құжаттың ішінде, осы құжаттың ішінде, осы компьютердің ішінде, мен қай болды? Жұмыс үстелінде да, бандикам, мінекей, мой урок, құжаттардың бәрі орналасқан. Добавление местаның ішінен обзормен ашады екенмін. Обзормен енді көрсетем. Қай жерде құжатты ашатынды. Жұмыс үстелі, қай жерге сақтадым? Нужные папкасы 1, 2, 3 деп. Мінекей осы жерден қажет құжатымды ашып аламын. Келесі сабақта сабағымызды жалғастырамыз. Назарларыңызға рахмет.